Түркістан қаласының әкімдігі. Қала деген ерекше әдемі болып кеткен. Енді көптеген ғимараттар салынған жаңадан. Ал енді біз Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне келдік. Жаным? Бернат ма? Burada ай ұйықтап жатыр таза ауада. Ой, жан. Осындай университет бар екен мұнда. Қандай керемет. Біз керемет әсерде қалдық. Ал біз Керуен сарайға келдік. Мұнда Фараб library дейді. Кітапхана екен. Кім туды Ақерке, қалай ойлайсың? Керемет әсер, керемет Түркістан. Ғажайып десем де болады. Алтын самұрық деген ғимарат екен. Мұнда кофеханалар, мұнда сиқырлы керуен деген ойын сауық орталығы ашылады екен енді. Әзірге жабық. Мұнда дүкендер енді ашылады. Керемет. Ау жаным? Жимакетне. Керемет, өте ұзын жүрген кезде мұнда жақында енді ашылу болады екен. Фудкорт. Анда деген мешіт болады екен, кинотеатр, арена. Мұнда тағы да. Қандай керемет ғимараттар. Кішігірім Венеция мұнда. Көзбен көрген ерекше енді. Өте ұзын, жаңа бір басынан келдік. Керуен сарайдың ішіндегі фудкорттың бірі. Өте үлкен. Ішінде фудкорттың түрлері бар екен. Керемет. Қазір дәмін татып көреміз, я, көркем, я? Не жейсің? Балмұздақ? Керуен сарайды символ салған екен. Мен бұрын жұмыс істегенмін. Қалайсың? Таконай. Жаным. Я, кішігірім Венециямда. Кемелерге отырақ десек, әлі ашылмапты. Осындай машиналарға. Доча, бұл әлі ашылмапты. Осындай машиналармен кішігірім ішін аралауға беріледі екен скоро. Түркістан қаласы. Қандай керемет көрініс.